Рим патшасы Тиберийдің билік құрғанына 15 жыл толғанда, Иудей өлкесін Понтий Пилат билеп, Галилеяны Ирод басқарып тұрғанда, Ханна мен Қаяфа басы діни қызметкер болған тұста, айдалада Жақияға Құдай аян беріп пайғамбарлық міндетін жүктеді. Жақия Иордан жағасында адамдарға күнәсі кешірілу үшін Құдай жолына түсуді уағыздады. Теріс жолдарыңнан қайтып суға шомылыңдар. Сонда Құдай жасаған күнәларыңды кешіреді. Ишая пайғамбардың мына сөздері киелі кітапта бар. Емізге жол дайындаңдар деп айдалада айғайлаған жаршының даусы шығады. Еміз жүретін жолды түзу қып салыңдар. Бар сай салалар толтырылсын. Күллі тау төбе атаулы аласартылсын. Бұралан қисық жолдардың бәрі түзетіліп, бұдыр жерлер тез арада тегістелетін болсын. Сонда Құдайдың құтқаруын бүкіл адамзат көреді. Біз не істеуіміз керек? Біз дайынбыз, жүрер Ей жолымызға. Әбжыланның ұрпақтары! Бізге не істе деп бұйырасың? Біз дайынбыз, жүрер жолдыңызға. Баста. Кімнің екі көйлегі болса, бірін киімі жоқ мүсәпірге берсін. Ал қолында наны бары оны аш адаммен бөліссін. Ұстаз, біз салық жинап жүредік. Не істеуіміз керек? Тиісті мөлшерден артық талап етпеңдер. Бізге не ақыл айтасыз? Не істеуіміз керек? Халыққа зорлық жасамаңдар. Ешкімді жала жауып тонамаңдар. Жалақыға қанағаттаныңдар. Сен бізге айтшы. Мәсіқсің бе? Мен сендерді суға шомылдырамын. Ал менен құдіретті біреу келе жатыр. Оның құлы боп кебісін беруге де тұрмаймын. Ол сендерді киелі рухпен және отпен шомылдырады. Бидайды желпіп, дәнді қауызынан ажыратқандай, ол адамдарды ажыратып алатын болады. Киелі рух көгершін бейнесінде Исаның иығына келіп қонды. Сол кезде аспаннан «Сен менің сүйікті ұлымсың, мен саған ризамын» деген дауыс естілді.